Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат. Сәуірде күніне 500-ге адамның коронавирус жұқтыру дерегі тіркелуі мүмкін. Елдің бас дәрігері Алексей Цой осындай болжамын айтты. Қазақстандағы жалпы эпидахуал жайлы денсаулық сақтау министрі бүгін үкіметте баяндады. Толығырақ тікелей байланысқа шыққан тілшіміз тарқатсын. Досжан, сонымен елдегі жағдай қалай? Досжан. Қайырлы күн, Армангүл. Денсаулық сақтау министрінің айтуынша ол тұрақты. Қазір еліміз сарымақта. Ал коронавирус жұқтыру дерегі өткен айлармен салыстырғанда ақпанда, наурызда әлдеқайда азайған. Сол үшін оқушылардың біразы мектепке оралған еді. Десе де, індет жұқтыру дерегі балалардың арасында тіркеліп жатыр, бірақ ауырғандар оқушылардың жалпы санының 0,2%-нан аспайды, дейді министр. Проведено 3266 проверок на предмет. 3200-ден астам білім ордасында тексеріс жүргізілді. 282 мектепте санитарлық ережелерді бұзу фактілері тіркелді. Ол қыздардың денсаулығы үшін талаптарды қатаң сақтаған жөн. Әкімдіктерде осыны қатаң бақылауы тиіс. Сондай ақ қазір әлемнің 14 елімен әуе қатынасы қайта жанданды. Аптасына 95 рейс жасалады. Қазаннан бері елімізге миллионнан астам адам келген, бірақ ковидтің Ұлыбританиялық, оңтүстік африкалық, бразилиялық штаммы тіркелмеген. Тағы бір айта кетерлігі, елде тұмау 2,5 еседей азайған, ал оба, холера және сібір жарас секілді ауруларда тіркелмеген. Бұл сақтық шараларының күшеюі себеп, дейді министр. Сондай ақ коронавирустан жұртты жаппай вакцинациялау жалғасады. Әзірге 76 мыңнан астам адамға екпе салынды. Осы айдың соңында вакцинаның 180 мыңнан астам дозасы тағы жеткізілмек. Сөйтіп сәуірден бастап созылмалы сырқаты бар және жасы 65-тен асқан қарияларға салына бастайды. Сондай ақ министр коронавирусқа қатысты оптимистік және пессимистік болжамдармен бөлісті. Айтуынша, сәуірде тәулігіне 500-ден 1700-ге дейін адамға коронавирус жұқтыруы ықтимал. Армангүл. Рахмет, Досжан. Елорданың қызыл аймаққа енуіне байланысты 21 наурызда локдаун енгізіледі. Қала тұрғындары мен қонақтар бірқатар талапты сақтауы тиіс. Жексенбіден бастап ойын сауық орталықтары, сауда үйлері, азық түлік емес базарлар, жабық спорт объектілері, халыққа қызмет көрсету орталықтары, қазпошта секілді мекемелердің жұмыс істеуіне тыйым салынады. Дезинфекциялық жұмыстар жүргізілуіне байланысты жексенбі күні қоғамдық көліктің жұмысы тоқтатылады. Сондай ақ демалыс күндері фитнес орталықтардың, фитнес клубтардың, спорттық сауықтыру нысандарының, сауналардың, спа орталықтарының жұмысына шектеу қойылады. Ал 18 наурыздан бастап тамақтану орындарының жұмыс уақыты қысқарады, кинотеатрлардың жұмысына тыйым салынады. Сондай ақ бас санитардың шешімен мекеме, ұйым қызметкерлерінің 80% қашықтан жұмыс істеуі тиіс. Дезинфекциялық шараларды күшейту шарт. Қоғамдық орындарда адам көп шоғырланбаған жөн. Бұқаралық іс-шараларды ұйымдастыруға тыйым салынады. Алматыда соңғы 2 аптада коронавирус жұқтырғандар саны күрт өсті. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы күніне 400 науқас тіркелгенде айтып отыр. Ал соңғы тәулікте 297 тұрғыннан вирус табылған. Дәрігерлер 131 науқастың жағдайы ауыр, 13 пациенттікін өте ауыр дейді. Ахуалдың ушығына байланысты инфекциялық үш аурухана пайдалануға берілген. Сондай ақ мегаполисте вакциналаудың екінші кезеңі бойынша 6 мыңнан астам маман екпе алған. Олардың қатарында қауіпті аймақта жұмыс істейтін медицина қызметкерлері, оқытушылар мен қорғау органдарының қызметкерлері бар. Сондай ақ Алматы қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Нариман Табанбаев ұшақ апатынан зардап шеккендердің жағдайы туралы айтты. Екі азамат әлі де хал үстінде, денесіндегі күйік пен алған ауыр жарақатына байланысты қандай да бір болжам айту қиын, қажетті ем-дом жасалуда, дейді қаланың бас дәрігері. Батыс Қазақстан облыста бүгін қызыл аймаққа өтті. Соңғы тәулікте 51 адамнан вирус анықталған, ал бір аптада 70 адамға дейін індет жұқтырған. Тұрақты өсім байқалады, дейді мамандар. Өңірде вакциналық жалғасып жатыр. Облысқа 6500 доза жеткізіліп, 560 адам екпе алды. Олардың дені медицина мамандары мен мұғалімдер және күштік құрылым қызметкерлері. Ал Алматы облысы сары аймақта бір тәулікте 99 тұрғыннан індет табылды. Аймақ басшыларына аурудың өршу себептеріне талдау жүргізіп, шұғыл шаралар қабылдау міндеттелді. Ал кеше жалпы еліміз бойынша 954 адамның коронавирус жұқтырғаны расталып отыр. 539 науқас жазылып шықты. Сонымен қатар 7 адам пневмонияға шалдықса, 166 науқас емделіп шықты. Жаңа ғана айтқанымыздай, қазір Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары және Батыс Қазақстан облысы қызыл аймақта.
Остан тура бір жыл бұлырын президент жарлығымен елде төтенше жағдай енгізілді. Бұл коронавирус індетінің жаппай таралмау үшін қабылданған шешім. Қатаң тәртіптегі шектеу 2 айға созылды. Осы аралықта тіршілікті қамту мекемелерінен басқалары толық жабылды. Тек азық-түлік дүкені мен дәріханаға ғана шығуға рұқсат етілді. Оқушылар мен студенттер қашықтан оқу жүйесіне көшті. Шекаралар тегіс жабылды. Әуе рейстер мен көлік қатынастары тоқтады. Елорда мен Алматы аумағына блок-бекеттер қойылды. Осылайша тез жұғатын вирус жайлуы тежелді. Ал жұмысы тоқтап табысыз қалғандарға мемлекет тарапынан әлеуметтік төлем жасалды. 42500 теңге мөлшеріндегі қаржылай көмекті 4,5 миллионнан астам азамат алды. Кәсіпкерлерді қолдаудың жаңа пакеті ұсынылды. Сонда салықтан босады, жеңілдетілген несие берілді. Елбасы бастамасымен біз біргеміз акциясы арқылы тұрмысы төмен көп балалы отбасыларға қарттар мен зейнеткерлерге азық-түлік пакеттері таратылды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы AstraZeneca вакцинасының қауіпсіздігін қайта қарайтын болды. Оның мұндай шешім қабылдауына Еуропаның бірнеше елі осы препаратты қолдануды тоқтатуы себеп. Ал бүгінге дейін ұйым өкілдері бұл екпені әрі қалай салуға кеңес беріп, байбаламды тоқтатуға шақырған еді. Айта кетсек, Оксфордтық AstraZeneca Еуропа одағы мен Ұлыбританияда 17 миллионға жуық тұрғынға салынып, 40 шақты адамның қаны ұйыған. Сонымен қатар одан 2 адам қайтыс болды деген мәлімет бар. Алайда мамандары вакцинамен бұл қайғылы жағдайлардың арасында байланыс бар екені әлі дәлелденген жоқ дейді. Лондонда ауқымды шеру өтіп, оған сан мыңдаған адам қатысты. Тұрғындар көшеде демонстрация өткізуді айтарлықтай қиындатып, полицейлерге көбірек құқық беретін заңға қарсылық білдірді. Бұл жобаны парламенттің қауымдар палатасы қарастырып жатыр, сондықтан манифестанттар заң шығару органының жанына жиналды. Айта кетсек, өткен аптаның соңында Британ астанасының Клэмпхэм ауданында демонстрацияның тарату кезінде бір әйел қаза тапты. Оның өлімі үшін бір полицей айыпталып отыр. Бұл оқиға бүкіл қоғамның наразылығын тудырып, қазір тәртіп сақшылары шамадан тыс күш қолданған үшін үлкен сынға ұшырап отыр. Елге оралсақ, Ақтауда базарлардың бірінде өрт шығып, 20-дан астам сауда орны жанып кетті. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Тісі жау түнгі сағат 3-тер шамасында басталған, мамандар өртті 2 сағатта әрең өшірді. Қызыл жалын 400 шаршы метр аумақты шарпып, жемшедек пен көкөніс сататын сауда орындарының бәрі күлге айналды. Өрттің неден тұтанғаны тексеріліп жатыр. Қызылорда облысы Жаңақорған ауданында қар құрсауында қалған 50-ден аса қой үсіп кеткен. Табиғат тосын мінез танытқан тау беткейіндегі жайылымда барлығы 5000-нан аса ұсақ мал болған. Қарлы боларының салдарынан Сүттіқұдық, Қос Еңкі, Қыраш ауылдарының шаруалары айтарлықтай зардап шегіп, біраз малы шығынға ұшырады. Ақұлпаның қалың түскені соншалық қой ешкілер астында көміліп қалған. Төлдерді қар құрсауынан іздеуге арнайы техника мен мамандар жұмылдырылды. Осы жағдайға байланысты аудан әкімдігінен арнайы комиссия құрылды. Жұмысшы топ өлген малдың нақты шығын есептеп, өтемақы төлеу мәселесін қарамақ. Талдықорғанда әкімдік қызметкерлеріне жүргізілген ішкі тексеру барысында олардың расымен де түнгі уақытта караоке барда сауық құрғандары анықталды. Б корпусының әкімшілік мемлекеттік қызметшілерінің бірыңғай тәртіптік комиссиясы қала әкімі қарамағындағы бірнеше лауазымды тұлғаға шара қолдануды ұсынды. Әкім орынбасарына қатаң сөгіс беріп, кәсіпкерлік бөлім басшысының қызметіне толық сәйкес емес деп тану, ал көлікті мас күйінде жүргізген құрылыс бөлімінің басшысын жұмыстан босату туралы ұсыныс жасалды. Сондай-ақ оған әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 608-ші бабымен хаттама толтырылды. Әкімшілік материал шешім қабылдану үшін сотқа жолданды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 608-ші бабы талаптарына сәйкес көлік құралын алкогольді, наркотикалық немесе токсикоманиялық масан күйде басқару бұзушылығы үшін 7 жылға дейін көлікті басқару құқығынан айыру жазасы қарастырылған. 2 миллиард $200 миллион бұл Біріккен Араб Әмірліктерінен тартылған инвестиция
Үкімет басшысы Асқар Мамин Абу-Дабиге жұмыс сапары аясында елдің премьер-министрі Шейх Мухаммед Ибн Рашид ел Мактуммен кездесті. Сондай-ақ президент істері жөніндегі министр Шейх Мансур бен Заид Эль-Нахаянмен келіссөздер жүргізді. Нәтижесінде ішкі және сыртқы нарықтарда әлеуетті өндірістер құрып жаңа жұмыс орындарын ашу көзделіп отыр. Біріккен араб әмірліктерімен берекелі келісім бекіт. Бірлескен жобаларды іске асыру жөнінде 17 үкіметаралық және коммерциялық құжатқа қол қойылды. Осылайша елге 2,2 миллиард доллар инвестиция тартылады. Қаржыға құс фабрикалары мен сүт тауар фермаларын салу жоспарланған. Бұл тізімде жемістер мен саңырауқұлақтарды өндіру мен өңдеу де бар. Сондай-ақ екібастұз өнеркәсіптік аймағында индустриялық парк және қатон-қарағай туристік кешені құрылмақ. Электромобильдер бөлшектері өндірісін ашуда көзделіп отыр. Біріншіден және ең маңыздысы біріккен араб әмірліктері мен Қазақстан үкіметтерінің түрлі жобаларға қол қоюын көрудің өзі қуаныш. Біз негізінен индустриалдық аймақ мәселелеріне көбірек мән беріп отырмыз. Келешекте өзге де өнеркәсіп салаларына инвестиция тартамыз деп ойлаймын. Біздің қазірдің өзінде Харгоста фабрикамыз бар. Оған 18 миллион доллар қаражат салдық. Кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Алдағы жоспарымыз Қазақстанның ауыл шаруашылығы секторында өсу. Өйткені елдің бұл саласында жобалар жеткілікті. Арабтар Қарағанды облысында сумен жабдықтау және су бұру жобаларына да қатысады. Ал агроөнеркәсіптік кешен жобаларын қаржыландыру үшін екі ел жалпы капиталы 100 миллион доллар болатын бірлескен қор құруға ниетті. Қазақстан әлемде ауыл шаруашылық әлеуеті зор санаулы елдердің бірі. Инвестиция салу үшін ең қолайлы мемлекеттер қатарында. Біздің осы салада 40 жылдық тәжірибеміз бар. Оның үстіне елдің халқы да жақсы, инвестициялық ахуалы да жағымды. Биыл мамыр айынан баста бегел арасында тұрақты әуе қатынасы орнайды. Әмірліктің Wizz Air Abu Dhabi лоукостері Abu Dhabi Алматы және Abu Dhabi Нұр-Сұлтан бағыттары бойынша ұшады. Жұмыс сапары соңында ел премьер-министрі Біріккен Араб Әмірлігі батырларының Уахат Әл-Карама мемориалына гүл шоқтарын қойды. Мұхаммед бен Заид атындағы Жасанды Зерде университетіне барды. Нысаналы ғыл ұлттық арна. Мемлекеттік аппараты кәсібилендіру мен кадр сапасына артыру аясында 14 жоба іске асырылады. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Анар Жайылғанова мәлімдеді. Осыған сәйкес қызметкердің жұмысын бағалаудың 360 градус деп аталатын сандық әдісі енгізіледі. Яғни кадрды басшылық қана емес, әріптестері мен басқа мүдделі тараптар бағаламақ. Мәліметтер сақталатын ай қызмет ақпараттық жүйесін құру көзделген. Мұнда қызметкерлердің жынысы, қанша шет тілін білетіндігі сынды түрлі ақпарат болады. Оның құпиялығы сақталады. Жүйені жасауда агенттік Біріккен Араб Әмірліктерінің тәжірибесін ескеріп отыр. Айта кетейік, өткен айда президент мемлекеттік басқаруды дамытудың тұжырымдамасын бекіткен болатын. Қаржет болған жағдайда біз бірден оны неге жүзеге асыруға шығарамыз. Ол өте жақсы платформа, неге десеңіз, оның ішінде бүкіл информация болады. Платформа дайын. Біз оны президент әкімшілігіне де көрсеттік. Тұтынушылар құқын қорғау комитетіне бақылау қадағалау функциясы берілді. Яғни бизнес өкілі белгілі бір шарттарды орындамаған жағдайда комитет оларды әкімшілік жауапкершілікке тартуға құқылы. Мұндай функция бұған дейін ешбір мемлекеттік органда болған емес. Біріншіден, жаңағы айтқанда 10 күн ішінде арызына жауап бермесе, екіншіден тауарды уақытылы алмастырмаса, үшіншіден жаңағы әр кәсіпкер тауарды сататын жерінде уәкілетті органның сосын дауды сотқа дейінгі шешетін ұйымдардың байланыс ақпараттарын ілу керек. Сол ақпарат ілмеген жағдайда оларға тиісті әкімшілік жауапкершілік қаралған. Өткен жылы комитет 30 мыңға жуық азаматтың өтінішін қарап, құқы бұзылған 10 мыңдай тұтынушыға 250 миллион теңге көлемінде қаражат қайтарылды. Бұл шараларды жүзеге асыруға үкіметтік емес ұйым өкілдері ерекше атсалысқан. Биыл 15 аймақта 30 қоғамдық бірлестік пен өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Сондай-ақ енді барлық мемлекеттік органдар өз саласы бойынша тұтынушылар құқығын қорғауға міндетті. Жауапкершіліктен жалтарған жағдайда үкімет жанынан құрылған арнайы кеңесте сол органға қатысты шешім шығарылады. Айта кетейік, үкімет жанынан құрылған ведомствоаралық кеңесті сауда және интеграция министрі басқарады. Жезқазғанда ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай және Мыстық алаңның 70 жылдық мерейтойы қарсаңында 70 игі іс жобасы іске аспақ. Жұмыс 6 бағыт бойынша 3 жылға жоспарланған, соның алғашқысы тұрғындарды баспанамен қамту. Бүгінде Кеңгір өзенінің жағалауында жаңа ықшам аудан салынып жатыр. Алғашқы 70 пәтерлі үй наурыз мерекесінде аз қамтылған отбасыларға берілмек. Сондай-ақ биыл жаңадан ашылған дарынды балалар мектебі жанынан 200 орындық жатақхана, бірнеше балабақша салынады. Ал келер
жылы онкологиялық ауруханаға пайдалануға берілмек. Өнеркәсіптік реагенттер өндіретін зауыт, қарамыз концентратын өндіретін зауыт және құрылыс материалдарын шығаратын кәсіпорын биыл іске қосылады. Бұл жоба бекітілген, бірінші талдау жұмыстары өткізілген, бұл депутаттардың алдында, қоғамдық кеңестің алдында жаңа талдау жұмыстары бәрі өтіп, қазіргі таңда бекітілген, 2021 жылға бүкіл қаражаттар бөлінген, ал енді бұл іс-шаралардың бәрі 2024 жылдың 90 айында бітеді деп өзіміз жоспарлап отырмыз. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Келесі топтама 17:00-де назарыңыз ұлттық арнада болсын.